Биыл білім саласында қандай айтулы жаңалықтар орын алды? Оқушылардың сапалы білім алуын қамтамасыз ету үшін жаңа білім нысандарының құрылыстары жүргізілді. Үш ауысымда апатты орын тапшылығы бар мектептердің мәселесі шешімін тапты. Арна тілісі 2022 жылдың білім саласындағы жағымды жаңалықтарына шолу жасаған еді. Назерке Тазарбаеваны тыңдап көрейік. Баршылындағы батыл қадамдар білім саласында да орындалды. Биыл білім саласын қаржыландыру 236,6 миллиард теңгені құрайды. Бұл орайда атқарылған жұмыстар да жетерлік. Ендеше рет-ретмен тізіп көрелік. Ең алдымен мектеп директорларын ротациялауға тоқталсақ, оқу-ағарту министрлігі 42 айында балаларды білім ошағына қарсы алмас бұрын мектеп директорларының орындарын жаппай ауыстырды. Бүгінде 29 білім беру ұйымдарының басшылары өзара лауазым алмасты. Бұл үрдіс аудан ауылдарда да жалғасын тапқаны тағы бар. Біз облыс бойынша осы бірел мекеншегінде 29 облыс бойынша 444 мектеп болатын болса, соның 29-ын ротация жұмыстары жүргізілді. Бұл жерде бала санына, мектептің деңгейіне қарай ескерілді. Біз енді жалпы облыс бойынша алғаш өткізіп атқандықтан, біз жалпы барлығын бірдей осы тамыз айында өткіздік. Енді 90-да, 490-да тағы да жоспарлану бар. Цифрландыру әлемдік ауқымдағы трендке айналды. Осы тұста облыста 54 IT сынып ашылған. Оқушылардың қызығушылығын арттыру мақсатында 276 мектеп робототехника кабинетімен жабдықталды. Сондай-ақ өңірде 444 мектеп 5 күндік оқу кестесі бойынша оқып жатыр. Бұдан бөлек бірінші сынып бүлдіршіндері тек қана ана тілі, еңбекке баулу және бейнелеу өнері пәндері бойынша білім алуда. Министр тікелей тапсырма беріп отыр. Біз оның барлығын қарап отырмыз. Барлығы сенбі, жексенбі күні демалу керек. Бірақ бұл демалыс ешқандай мектептің жұмыс жоспарына, мұғалімдердің еңбек демалыстарына кейінгі ол ешқандай әсер етпейді. Қалай бар 56 күн, солай 56 күн жазымыны біздің мұғалімдеріміз демалады. Жаңа оқу жылы 36 апта болады. Ол бірінші қыркүйекте басталып, 31 мамырда бізде аяқталады. Биыл өңірде 14 жеке меншік балабақша 8 мектеп бой көтерді. Сондай-ақ балалар шығармашылық орталығы, оқушылар сарайы және Шу ауданында осындай нысандар ашылып, бүгінде қолданыста. Ал республика күн аясында 3 білім беру нысаны осы Шу ауданында бой көтерді. Атап айтқанда ауданға қарасты Мойынқұм, Ақсу ауылдарында жеке кәсіпкерлердің демеушілігімен 2 бөбекжай бақша, Шу қаласында бастауыш мектептің ашылғаны да бар. Мектебің мынау классын осында 11 жыл тұрасың. Тардай болып кіресің, таудай болып шығасың. Ендеше өзі 11 жыл бойы білім алатын білім ошағының жайлы болғанын кім қаламайды? Биылда үкімет тағайындаған жайлы мектеп пилоттық жобасы біздің өңірде де жүзеге асқан болатын. Реформалар қозғалды, қозғалмады, қаузалады. Өзгертулердің жоспары аяқталып, жобалардың жүйесі нақтыланды. Мемлекет жоспарлаудың мерзімін 2 жылдан 30 жылға дейін қойып тастаған. Стратегиялық бағыттарды былай қойғанда, жобасы қарапайым, қажеттілігі басым бағыттар жоғары кеңесте кеңінен қаралды. Жайлы мектеп жобасы да осының ішінде. Жайлы мектеп ұлттық жобасы аясында облысымызда 23-25 жылдары үш ауысымды апатты орын тапшылығы бар мектептердің мәселесін шешу мақсатында 13 мектеп салу жоспарлануда. Оның ішінде 24 жылы 8 мектеп және 25 жылы 5 мектептің құрылысы жүргізіліп пайлануға беріледі деп жоспарланып отыр. Атқарылған жұмыстарда білімгерлердің жағдайын да мүлт жібермедік, оқу орындарының жағдайын да жіпшетіздік. Ал осы білімгерлерді білімдерімен сусындайтын ұстаздардың кәсібилігін арттыру мақсатында ұйымдастырылатын шараларда табыссыз емес екен. Олай деуімізге де негіз бар. Соңғы 10 жылда біздің облысымыздың 38 педагогы үздік педагог атағын иеленген. Сондай-ақ республикалық дарын ғылыми-практикалық орталығы ұйымдастыратын қашықтық пән олимпиадаларында біздің ұстаздарымыз көш бастап тұр. Назерке Тазабаева, Ғалымжан Есенбаев, Айқын Ақпарат.